Сәлеметсіңдер ме, қымбатты балалар? Номер 32 жалпы білім беретін мектеп, 4 сынып, қазақ тілі сабағын бастаймыз. Балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сүйікті қаламыз деп аталады. Любимый город. Олай болса, балалар, бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздерін үйреніп, жаттап, дәптерімізге жазып алайық. Мейрамхана, ресторан, аялдама, остановка, қонақ үй, гостиница, көлік тұрағы, парковка, спорт сарайы, дворец спорта, алаң, площадь, библиотека, кітапхана. Жарайсыңдар, балалар, осы сөздерді тағда қайталап, жаттап алайық. Мейрамхана, ресторан, аялдама, остановка, қонақ үй, гостиница, көлік тұрағы, парковка, спорт сарайы, дворец спорта, алаң, площадь, кітапхана, библиотека. Жарайсыңдар, балалар, ендеше сабағымызды ары қарай жалғастырып көрейік. Жаттығайық, балалар. Оқулықтағы екінші тапсырма. Берілгенді оқы, олармен сөйлем құра. Прочитай, составь предложение. Мейрамхананың іші, сауда үйінің алды, спорт сарайының арты, көлік тұрағының қасы, алаңның айналасы, қонақ үйдің жаны. Жарайсыңдар, балалар. Келесі тапсырмаға көшейік. Құраған сөйлемдердің ішінен кімнің және ненің сұрақтарына жауап беретін сөздерді тап. Найди из составленного предложения слова, которые отвечают на вопросы кого, что, чей, чья. Например, үлгі. Мейрамхананың іші өте кең. Бұл жердегі, балалар, мейрамхананың деген, ненің деген сұраққа жауап беріп тұр. Сол сияқты кімнің және ненің сұрақтарына жауап беретін сөздерді табамыз. Жақсы, балалар, есте сақтайық. Егерде сөз соңында Б, В, Г, Д, К, Қ, П, С, Т, Х, Ц, Ч әріптермен аяқталатын болса, оған тың, тің деген жалғаулар жалғанады. Мысалы, Жанаттың, ержігіттің. Егер сөз соңында А, О, Е, Е, Я, М, Н, Ның әріптермен аяқталатын болса, оған ның және нің деген жалғаулары жалғанады. Мысалға, алманың, есеннің. Егер сөз соңында Ж, З, И, қысқа И, Л, У, Р, Ю әріптермен аяқталатын болса, оған дың, дің деген жалғаулар жалғанады. Мысалы, сұңқардың, әлидің. Балалар, ребята, если в конце корня слова стоят буквы Б, В, Г, Д, К, Х, П, С, Т, Х, Ц, Ч, то прибавляется окончание тың, тың. Например, Жанаттың, ержігіттің. Если в конце корня слова стоят буквы А, О, Е, Я, М, Н, то прибавляется окончание ның, нің. Например, алманың, есеннің. Если в конце слова стоят буква Ж, З, И, краткий Л, У, Р, Ю, то прибавляется окончание дің, дің. Например, сұңқардың, әлидің. Балалар, осы ережені есімізде сақтап, жаттап алайық. Кеттік, өндерше. Балалар, барлығымыз сүйікті қаламыз Алматыны бірге аралайық. Аялдама, остановка. Есте сақтайық. Келесі аялдама бізде дәмхана, кафе. Дәмхана бұл тамақтану орны. Келесі аялдама, балалар, қонақ үй, гостиница. Бұл қонақ күтетін орын. Жарайсыңдар, балалар.
ендеше келесі аялдамаға тоқтайық. Келесі аялдамамыз мейрамхана, ресторан. Бұл да тамақтану орны балалар. Келесі аялдамамыз спорт сарайы, дворец спорта. Бұл спортшылар жаттығатын орын. Келесі аялдама алаң, площадь. Бұл әртүрлі іс-шараларды өткізілетін орын. Келесі аялдама кітапхана, библиотека. Бұл кітап оқитын орын. Жарайсыңдар балалар, осымен біздің бүгінгі қазақ тілі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.